түркістандағы достық үйі биыл пайдалануға беріледі қазір төрт қабатты жаңа нысанның құрылысы қызу жүріп жатыр бұл жұмыстармен түркістан облысының әкімі дархан сатыбалды танысты нысанның қабырғасы қаланып инженерлік желілері толық жүргізілген аймақ басшысы құрылыс сапасы мен дизайнына мән беруді тапсырды татулықтың ұйытқысы болатын ғимаратта мәжіліс залы этнос орталықтары орналасады сондай ақ қазақстан халқы ассамблеясының жұмысына байланысты әрлеу жүргізіліп қажетті экспонаттар қойылады айта кетейік өңірде елуден аса этнос өкілдері тату тәтті өмір сүруді.